Сәлем қыздар, келіншектер. Мен бүгін сіздерге арнап видео жазып жатырмын. Карантинді пайдаланып, жолдасым балама қарап жатыр. Көмектесіп, мен негізі бұл материалды сол алдыңғы видеолар бойынша роддомға сумка видеоларымды қарадым, өзімнің айтқан, және соның ішінде осы жолы маған нақты не керек болды, не керек емес болды, немесе не қоспаларым бар, сол туралы видео жазам деп ойлап отырып, бірнеше рет мен осы материалды дайындап видео түсіріп жатқанда баламды ұйықтатып қойып видео түсірген кезде біреуінде балам жылап, біреуінде балам ұйықтамай, сонымен осы бүгін ғана осы енді жазамын осы материалды. Аллаға шүкір, аман есен босандым. Балам жақсы, шүкір, өсіп жатырмыз. Күннен күнге жеңіл болып келе жатыр. Колеки іш тырысатыны өтті. Аллаға шүкір, біз қазір 3,5 ай. Балам 3,5 айға толды. Менің айтатын материалдарым дородовая сумка бойынша жазып алдым пункттермен. Маған көп подгузник керек болды. Мен алдында бір 3-4 подгузник деген сияқты едім. Көп подгузник керек болды, бірақ оның қиындығы жоқ. Сол роддомның қасындағы кез келген магазиндерден, аптектерден алдыртуға болады. Екінші, мен партнермен кірдім. Партнер босанған, баласы бар сіңілім болды, және ол өзі мастер-китпен айналысады, сондай психологиялық дайын адам болғандықтан, оның маған пайдасы көп болды. Міндетті түрде партнер болуға, сондай сізге көмек бере алатын адамды алып кіруге кеңес берем. Маған көмектесті, және мен партнер болғанына, алып кіргеніме өте қуаныштымын. Өйткені мен сол сіңілімді соңына дейін, сол босанғанға дейін көзіммен толғақтың кезінде іздеп жаттым. Алдымда тұршы, көзіме көрініп тұршы деп тіпті айтып та тұрдым. Кейде врачтар былай тұршы деп оны жылжытып тастайды, мен айтамын, жоқ, маған көзіме көрініп тұршы деймін. Сондай сәттер болды, бірақ менің партнерім жай ғана қарап отыратын емес, көмектесіп, сөз көмекте беріп, айтып, болды, жиналыңыз, енді былай істеңіз, енді былай істеңіз деп солай айтып тұрды. Және оның айтуынша, оның берген бағасы, біз өте жақсы босандық деп айтты. Енді ол айтып тұрмын ғой, тәжірибесі бар адам, сондықтан. Кейін тағы бір айта кететін жағдай сәт, ол мен босанғаннан кейін менің мамам келді. 2 аптадай, 14 күндей біздің баламен үйде біздің қасымызда болып кетті. Қыздар, мүмкіндік болса, мамаңыз келе алса, босанғаннан кейін келсе өте жақсы екен. Мен бірінші балам босанғанда мамам келген жоқ, сондықтан айтып жатырмын. Айырмашылық бар. Мен өзімнің мамам болған соң мен тынышпын, менің көңіл күйім жақсы, және менің көңіл күйім жақсы болғандықтан менің баламның көңіл күйі жақсы. Сол мамам келгенде менің мамам үйде болған кезде ұйықтап, еміп, ұйықтап жата беретін. Жеп ішіп жата беретін. Сондықтан біреулер жазып жатады ғой, ой, бүйтті, менің балам сөйтті, түн ұйықтамаймыз, бәлен сағатқа дейін. Бізде, мен мамам болған кезде осында, соның біреуде болған жоқпыз. Жеп ішіп жатты балам, тып-тыныш. Сондықтан босанғаннан кейін, роддомнан шығатын күні мен мамам келді, содан 2 жеті үйде жанымызда болды. Сондықтан қыздар, қолдан келсе, мамаларыңызды шақырыңыздар. Енді құжаттарды мүмкін мен алдыңғы материалда айттым ба, айтпадым ба, есімде жоқ. Оригиналы УЗИ, бүкіл беременності, жүктіліктің басынан аяғына дейін түскен УЗИ материалдарыңызды мен оригиналдарын осы жолы өзіме алып қалдым. Бәрінің көшірмесін шығарып, роддомға беретін кезде обменная картамен бірге сол көшірмелерді тапсырдым. Оригинал өзімде қалды, Құдай қаласа келесі жүктіліктермен салыстыруға. Және өзіме кез келген документтің түпнұсқасы оригиналы сіздікі болып есептеледі. Сосын босануға дайындалып жүрсеңіз, өзіңіздің танитын таныстарыңыз, жақын достарыңыз болсын, сол босанып жүрген әйелдерден сұрауға жалықпаңыз. Сұрақтарыңызды сұраңыз. Әрине, әркімде әртүрлі болады. Біздің организмдеріміз әртүрлі.
Сонда да сұрағанның айыбы жоқ, сұраңыздар. Мынау қалай болады деп, әсіресе осы ең бірінші босанып жатқан, ең бірінші рет жүкті болып жатқан, ең бірінші босанайын деп жатқан келіншектерге ол өте маңызды деп ойлаймын. Өйткені мен өзім туралы айтып отырмын. Мен өзім бірінші баламда көп нәрсе білген жоқпын. Көп нәрсе, және ол нәрселерді маған ешкім аса айтқан да жоқ. Осылай болады, осындайға мән бер деген сияқты айтылған жоқ. Егер сіздің жан жағыңызда сондай босанған келіншектер болса, сіз өзіңіз аяғыңыз ауыр босанайын деп жүрген болсаңыз, сұрай жүріңіз, біле жүріңіз. Сізге білу маңызды. Әрине дұрыс нәрселерді, жүктілікке қатысты, босануға қатысты. Кейін мен анау құжаттарымды роддомда ЦОН өкілі болады, соған баланың туу туралы куәлігін аламын деп дайындалдым ғой. Мен перинатальный центрде босандым, ол жерде болған жоқ ЦОН өкілі. Сондықтан кейін жолдасым барып бірінші роддомнан бізге қағаз берді босанған туралы. Соны мен барып кейін жолдасым тапсырды, созылып кетті. Өте ұзаққа созылып кетті. Біз декабрьдің оны тапсырған соң баланың туу туралы куәлігін ұзақ уақыт алдық. Біз 16 декабрь мейрамға түсіп қалдық. Сонымен өте ұзақ алдық деп ойлаймын, мен күтіп қалдық. Кейін пособияға одан да ұзақ уақыт тапсырдым. Ұзақ уақыт күттім пособияны. Так, келесі. Электрический чайник қыздар обязательно алып барыңыздар. Өзіңіздікі болсын. Роддомға алып баратын электрический чайнигіңіз болсын. Өйткені мен босанып, әлсіреп, өзім палатаға әрең жетіп, енді ыстық су ішкім келіп, чай ішкім келіп, сөйтіп іздесем, біздің палатада жоқ ешкімде, көрші палаталарда ешкімде жоқ. Мен таң қалдым, ондай да болады екен. Сосын келіншектерден сұрадым, көрші палатадағы, сіздер сонда қалай ішіп отырсыздар шайды деп. Бірінші күн емес, олар уже 2 күн туғандарына болған келіншектер, 3 күн. Сөйтсек айтады, стаканға суды құйып, коридорда тұрған микроволновкаға қыздырамыз дейді. Одан чай болмайды ғой. Сондықтан қыздар электрический чайник обязательно ала барыңыз. Ол сіздің өзіңізге керек. Босанғаннан кейін қанша күш жоғалтасыз. Шай ішу деген, шайды аңсап тұрасыз ғой. Так, келесі сорочка. Менің сорочкам, көйлегім босануға киген бұрынғыдай таза. Сол бірінші босанғандағыдай таза. Қайтадан жуып салып алып қойдым. Енді мен роддомнан келген күні андай эмоцияға толы, көңілім көтеріңкі, үйге келгеніме қуаныштымын, баламның аман есен келгеніне қуаныштымын. Сөйтіп өзім бір андай жүрегім дүрсілдеп сөйтіп отырдым да, біз кеш шықтық. Ол выписка бізде кеш болды. Қараңғыда келдік үйге. Сонда да келіп мен қолыммен сол жаңағы роддомдағы бүлінген заттардың бәрін қолмен бәрін жудым. Стиралка бар, бірақ мен оларды кетіріп, бәрін қолмен жуып, сосын ана жуып сығуға ғана стиралкаға салдым. Одан кейін балама босанған кезде, туылған кезде киетін ақ слиппен тағы 1-2 пеленкасын нелерін дайындап қойғам. Неонатолог қараған кезде бұл не ғой деп, аппақ қой, бүлініп қалмай ма, баланың үстінде смазкасы бар деп сөйдеді. Мен айттым, мен жуып аламын, ешқандай қиындығы жоқ, кигізіңіз. Балаға ең бірінші мен ең дайындап қойған, ең таза, ең әдемі сондай киімді кигізгім келеді дедім. Сөйтіп жаңағы аппақ слипін балама кигіздім. Бір қызығы осы айтады ғой, перинат еткізбейді қазір роддомда деген бір көп сондай әңгіме бар ғой. Біздің жағдайымызда, мен білмеймін, бізге перинат еттік. Құндақтадық баланы. Ешкім ештеңке деген жоқ. Роддомда құндақтадық. Пеленкаға орап қойдық. Ешкім бізге пеленканы шеш, баланы киіндір деп айтқан жоқ. Ондай әңгіме болған жоқ. Сосын менде алдында сумкада не болды? Несі соскасы бар бутылка болды, анандай не істеуге, ыңғайлы ішуге. Сосын мен еще трубочка алып бардым ғой. Оказывается, трубочка удобнее. Трубочканы қолданған ыңғайлы екен. Өйткені партнерім алып беріп тұрды, мен трубочкадан стақаннан іштім суды. Бутылканы ол жерде мен іше алмас едім, ыңғайсыз болатын еді. Мен сол трубочка маған өте ыңғайлы болды. Сондықтан анау бутылканы іздеп әуре болып жүрмей қойыңыздар, соскасы бар, андай ішуге ыңғайлы деген. Просто элементарный трубочка алыңыздар. 10-шы, менде отек болған жоқ.
отек болған жоқ, менде жүктілік кезінде отек болған жоқ. Бірінші баламда мен босанғаннан кейін аяғым ісіп кетті деп айттым ғой, дөп дөңгелек болып ісіп кетті. Ал осы жолы менде отек болған жоқ. Мен таң қалдым, қалай бір адамда екі жүктілік, екі босану екі әртүрлі болады. Бірақ роддомда кезде балаға енді жаңа босанғаннан кейін уайымдайсың, қорқасың баланы, білмей ұйықтап қалам ба, бала жылап қала ма деген сияқты түрлі оймен ұйықтамайсың, бала да оята береді. Сонымен роддомда бір түнде ғана бір арасында 1 сағат ұзақ ұйықтап көрген шығармын. Үйге келгеннен кейін жақсы ұзақ ұйықтағанда 2 сағат па ұйықтағанмын. Енді 2 сағаттан емес тұрдым ғой. Бір 2 сағаттай ұйықтағанда көзім ісіп кеткен. Роддомнан келген күн ертесі кәдімгідей көзім деген ашылмай ісіп тұрдым. Енді босанған кезде ана материнский инстинкт, ана инстинктісі не істейді ғой, баланы біреу алып кететіндей бір қорқыныштар болады, сондай гормондар ғой оның бәрі. Соған байланысты бала ұйықтап жатса да өзің тыныш болып ұйықтап алайын десең де бір ұйықтай алмайтын сәттер болады. Ол енді үйге жеткенше өзіңді қауіпсіз сезінбейсің. Менде роддомда баланың көтені қызарып кетті, өйткені мен оны влажный салфеткамен сүрттім баланың көтенін. Суға апарып жууға ойымда болды. Мен бірінші баламды сөйтіп суға апарып жуып, сондай нәрселерді көп істедім. Соны істегім келген жоқ. Сондықтан влажный салфеткамен сүрттім. Хаггис подгузник алдым. Мен бірінші балама Мэрис қолданғам. Сол хаггистан деп ойлаймын бір жағы сол көтен жумағаннан, влажный салфетка қолданғаннан деп ойлаймын. Оны мен үйге келген соң ғана түсіндім. Адамдардан сұрап синафлан жақтым. Синафлан кетірді. Сосын хаггис емес, өзімнің Мэрисімді қолдандым үйге келген соң. Одноразовый пакеттер керек болды, қажетіме жарады, қолдандым. Ішім үлкен болды менің, суым көп болды. Мен роддомға түскен кезде, түскен күні мені сол роддомның персоналынан, қызметкерлерінен 3 адамменен бірінен соң бірі егіз ба деп сұрады. Мен сол кезде қорқайын дедім, неге маған егіз ба деп айтады, бәрібір деп. Менде су егіз деген түсінік бар ғой, сондай баламен судың салмағы бірдей. Сол үшін де менің ішім үлкен болған. Партнерға тамақ керек деп айтып едім ғой. Партнерға тамақ керек. Өйткені мен сіңілім келгенде таңертең ой жоқ, жібеймін деп тұрды. Артынан өзі сұрап алып жеп-ішіп жүрді. Өйткені босану, оның бәрі ұзақ, толғақ. Біреудің толғағына қарап тұрудың өзіне күш керек, энергия керек. Сондықтан партнерға апарған тамағым желінді. Маған босанатын кезде тамақ шай ішкізбеді. Мен шай ішіп үлгердім, су іштім. Өте маған су іше берсін, суға рұқсат деді. Ал қосымша басқа нәрселер жеуге, ішуге тыйым салды. Ол қазір құсады. Нағыз туатын толғақтың кезінде құсады ғой оның бәрін деп сөйтіп врач өз құлағымен естідім, солай айтты. Менің қасымда партнеріма, сіңіліме айтты, ештеңе бермей, тек қана су беруге болады деп. Сосын для промежности деп айттым ғой, вазелиновое масло деп. Соны қолданған жоқ менің врачым. Енді мен ойлаймын, ол вазелиновое маслосыз да босануға болады. Бірақ менің жағдайымда сол қолданған жоқ. Бұл ақпараттың бәрі, қыздар, менің алдыңғы сумкалар туралы түсірген видеоларыма, сол жерде айтылған ақпаратқа комментарий болып есептеледі. Бұл менің басымнан өткен жағдай, менің ғана көргенім, білгенім. Сіздерде басқаша болуы мүмкін. Бұл бәрі жай ғана ақпарат үшін. Және босанайын деп жүрген келіншектер болса, ізденіңіздер, оқыңыздар, қараңыздар, сұраңыздар әрқашан. Комментарий жазып жатқандарыңызға рахмет, қолдан келгенше жауап беріп жатырмын. Менің өзімнің босануым туралы бөлек видео түсіргім келеді әрине, бірақ білмеймін қалай қабылдайды адамдар. Мүмкін бірінші рет, менде көбіне
біреудің жағдайын ойлау, бірінші рет босанатын келіншектер болып қалып, менің айтқан бір нәрсемді қорқынышты қабылдап қалып, босануға қорқып жүре ма деген сондай бір ойлар туындайды менде. Эмоционалды жақтан мен кішкене басылдым босанғаннан кейін. Қазір енді 3,5 ай өтіп кеткен соң. Мүмкін босанған кезде айтсам кішкене қаттырақ ауырлау, қаншалықты ауыр болғанын сезінетін қылып айтып берер ме едім. Білмеймін, босанғаным туралы, сол жердегі кейбір сәттер туралы мүмкін кейінірек видео түсірермін. Өзім бірінші баланы босануға дайындалған кездерімде көп нәрселерге қатты қорқып қабылдайтын, бір қатты бір ауыратын сияқты, бір оған адам шыдамайтын сияқты, Құдай өзің сақташы деп сөйтіп дайындалған кездерім есімде. Сондықтан бірінші рет босанатын келіншектердің психикасын бұзғым келмейді. Жеңілдетіп бір күні мүмкін мынаны айтуға болады, мынаны айтуға болмайды деп түсіріп берермін. Босанбаған адам жоқ, бәрі босанып жатыр. Ең бастысы дәрігерді тыңдау керек. Дәрігердің нұсқауларын айтқанын, былай істе деген бәрін тыңдау керек. Өйткені ол дәрігердің қолынан неше адам босанып өтіп жатыр, және ол жағдайды көріп тұр. Сіз көріп тұрған жоқсыз жағдайды. Сіз балаға іште қысылып қалмай, қиналмай, жаны қиналмай шығуға көмектесуіңіз керек. Мен қиналған сәтте, мен баламның басы түспей қойды. Сол кезде дәрігер де айтып жатыр маған, енді ұрысты деп айтпаймын, талап етіп айтып жатыр, дұрыс күшен, осылай деп. Ойлағаным, ең бірінші ол жерде бала қысылып жатыр. Менің балам қысылып жатыр, соны ойлау керек. Балаға сіз босанғанда сіз ғана еңбек етпейсіз, бала да еңбек етеді. Бала да сол жолдан өтеді, оған да қиын. Сондықтан дәрігердің айтқанын тыңдасаңыз, дәрігер көріп тұрған ситуацияға сіз көмектессеңіз, бала жеңіл шығады. Сосын босануға дайындалғанда позитивті ойлау керек, жақсы ойлау керек, жақсы нәрселерге дайындалу керек. Енді былай отырып кеңінен айтатын нәрсе өте көп. Сұрақтарыңызды қойыңыздар. Мен де егер бір форматтар шығарсам, жинасам, ақпаратымды тағы да видео саламын. Босанайын деп жүрген келіншектер болса, аман есен босаныңыздар, балаларыңыз аман болсын, денсаулықтарыңыз жақсы болсын. Менді босанғаннан кейін өз-өзіме жайлап келіп жатырмын, оңай емес. Бәріңізге жақсылық тілеймін, аман болыңыздар. Тағы видеолар салатын боламын, Құдай қаласа. Мына карантиннан аман есен шығайық. Барлық босанайын деп жүрген, мүмкін көтергісі келіп жүрген келіншектер болса, бәріңізге армандарыңыз орындалуын тілеймін. Аман болыңыздар.